Италия мен Қазақстан билігін бұл депортацияны кім жүзеге асырғанын анықтап тексеру керек. Сонымен бірге екі ел үкіметінің Алма Шалабаева мен қызы Алуа Әбілязованы аман-есен дипломатиялық жолмен Италияға қайтаруға шақырамыз. Осылайша алаңдаушылық білдірген Біріккен ұлттар ұйымының сарапшылары Алма Шалабаева Қазақстанда күйеуінің саяси қызмет үшін қудалауға түсуі мүмкін екендігін Италия тарапы ескермеді дейді. Шалабаеваның мәселесінде тек қана бірақ чиновник шешіп берген. Саясаттанушы Әзімбай Ғали Шалабаевасы Италияға саяси дағдарыс тудырғанын айтады. Берлусконидің ұлт көшбасшыларымен достығынан өрт шықты дейді. Себебі Италияның вице-премьері мен сыртқы істер министріне сенімсіздік білдіріліп, соңғысының отставкаға кетуі де талап етіле бастады. Бұндай мәлімдемені Италияның қос бірдей саяси ұйымы жасады. Бұл іске қатысы барлар мүмкін. Солардың саяси болашағына әсер етуі мүмкін. Қайраткерлеріне. Мүмкін ол Берлусконидің өзі болар, оның партиясы болуы мүмкін. Белгілі бір дәрежеде бір соққы болуы мүмкін. Имиджін азайтады. Сонан кейін Қазақстанның имиджін төмендетеді. Саясаттанушы Виктор Кафтуновский Италиядағы саяси климаттың өзгеруі Европаның назарын Алма Шалабаева мен оның 6 жасар қызынан бұрып алып кетпесе дейді. Но, к сожалению, какое бы решение в Италии не приняли, Өкінші орай қандай да бір шешім шықса да, Алманы қайтадан Италияға ешкім қайтармайды. Ол себебі қазір Қазақстандағы күштік құрылымдардың юрисдикциясында. Оны сондықтан да қайтару екі талай. Юрисдикция казахстанских силовых структур ее вряд ли выдадут назад. Уақыт өткен сайын Шалабаевасы халықаралық деңгейде талқылана бастады. Назарбаев пен Әбілязов арасындағы текетіреске Біріккен ұлттар ұйымы сынды үлкен ұйымдар да араласып кетті.